Шымкент қаласының полиция қызметкерлері кезекті кісі өлтіру әрекетін ашты. Қапал Батыр көшесінің тұрғындары кезекші бөлімге хабарласып, осындағы фирмалардың бірінің ауласында ер кісінің мәйіті жатқанын хабарлаған. Шымкент қаласының сыртындағы мекемелердің қарауыл азаматының бас тұсына жараланған мәйіті анықталған. Тексеру барысында ол азамат сол мекеменің күзетшісі, 1960 жылы туған азамат Төлебе ауданының азаматы екені анықталды. Полиция қызметкерлерімен жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында сол мекемеде бұрын күзетші болып істеп кеткен 1995 жылы туған Шымкент қаласының тұрғыны анықталып, ол өзінің қылмысын толығымен мойындап жауап берді. Сағат сол түнгі 1:01:30 шамасында сол мекемеге қарақшылық шабуыл жасап, мекемеге ішіне кіріп, жаңа касса бөлмесінде тұрған сейфті бұзып жатқан кезінде күзетші азамат келіп қалған. Біз ана шықпай бас ұрғаным басына тиді. Кім шықты? Гайдар. Гайдар шықты ма? Иә, шықты. Сол ұрғаным басына тиді. Оған қалып қалған жерде ойладым. Басына тигенде құлады ма, не істеді? Иә, құлады. Мен сені танып қалай құлады? Талып болды да. Қай кезде айтты мен сені танып қойдым? Сол құлаған кезде айтты да, мен сені танып қойдым деп. Сасқаным ба, не істеп білмей, екі үш рет дабылдар берді басына желкесіне. Сонымен ішке кіріп кеттім. Кірдім да тез тез барып, сейіп тез тез бұздық. Бұздым ба, ақшаны балдырып кеттік кеттік дедім. Айғақ зат ретінде күдікті азамат ұстау барысында қалтасынан ақшалай айғақ зат және фотоаппарат алынды. Оқиға болған жерден шеге суырғыш зат айғақ зат ретінде алынды. Қол саусақ іздері алынды. Таяуда Шымкенттің құтқарушылары ерекше құтқару операциясын жүзеге асырды. 8 қараша күні Самал 3 шағын ауданының тұрғындарының бірі құтқарушыларға хабарласқан. Айтуынша есік алдында жүрген бұқасы терең шұңқырға құлап кетіпті. Оқиға орнына апатты құтқару тобы жедел аттанады. Олар ірі қара малдың денесіне арқан байлап, алдымен қолмен тартып көрмек болады. Дегенмен бұқа ауыр болған соң арнайы көтергішті пайдаланады. 1, 2, 3 1, 2, 3 Ауатса да не болды. Тарт, тарт. Осылайша ойсыл қараның төлі аман сау сыртқа шығарылды. 4 метр тереңдіктен құлап кетсе де еш жері сынбаған. Ежелден малжан амандығын қатар сұрайтын қазекем құтқарушылардың әрекетіне шын көңілден риза болды. Рахмет айналайын. За все спасибо. За работу ваша МЧС.